Министр бастаған топ қыз-қыз қайнаған жұмыстың үстіне түсті. Өрлеу жобасына қатысушы Айнур Жаманқолованың шағын цехында бүгінде сәнді киімдерден бастап, тұрмыстық бұйымдардың түр-түрі тігілуде. Мемлекетті қолдауға ие болған шымкенттік тұрғын қазір ірілі-ұсақты тапсырыстар алып кәсібін дөңгелетіп отыр. Сүйікті ісінен нәпақа тауып отбасының кірісіне қолғабыс жасайтын кейіпкеріміз алдағы уақытта цехті кеңейтіп, жұмыссыздарға екі қолға бір күрек ұсынсам дейді. Енді құда қаласа мынау істеп жатқан өнімдерімнен табыс көзі көбірек не алатын болса, мына қолыма көмекші қыздар алсам деп ойлаймын. Және де индивидуальный предприниматель болып соған тіркеліп, мына өнімді ары қарай өрлетсем деп. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің сапары стандарт цемент зауытында жалғасты. Бүгінде 700-ге жоқ жұмысшысы бар кәсіпорын 2011 жылы құрылған. Серіктестік жылына 2 миллион тонна өнім өндіреді. Тауарлар ішкі нарықтан бөлек Өзбекстан мен Тәжікстанға саудалануда. Зауыттың тыныс тіршілігімен танысқан Тамара Дүйсенова нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында құрылған әлеуметтік жұмыс орындарына қатысушылармен де кездесті. Орайлы сәтті пайдаланған жұмысшылар көкейдегі сауалдарына жауап алды. Келесі 18 жылы мен зейнеткерлікке шығуым керек еді. Дегенмен алайда зейнетақы жүйесіне өзгерістер енгізілуіне байланысты мен енді неше жасымда және қай жылы зейнеткерлікке шығамын, осыны түсіндіріп берсеңіз. Сіз 2018 жылда 1 июньнен бастап зейнеткерлікке шығасыз. 58 жарым жасыңызда. Зейнетақы демекші, министр ханым өңірдегі әлеуметтік қамсыздандыру төлемдерінің көңілден шықпайтынын атап айтты. Ресми деректерге қарағанда облыста 184 миллион теңгенің төлемі төленбей отыр. Бұл тіпті жалақы қарызынан да көп болып шықты. Мемлекеттік кірістер саласы қызметкерлері мен жұмыс берушілердің салғырттығынан жұмыскерлер әлеуметтік қолдаулардан қағылуда, дейді министр. Мен қазір қарадым, біздің ақпарат бойынша 462 мың азамат оңтүстік Қазақстан облысы бойынша әлеуметтік жарна төлейді деген. Соның 17%, 17% 462 тысячи человек получает заработную плату ниже одной минимальной заработной платы, с нее и отчисляют. Это почти около 85 тысяч человек. И кто эти? Құрметті Тамара Қасымқызы, бұл енді өзіңізге мәлім. Жаңағы мына айтып отқан контингенттегі азаматтар көбінесе осы шаруашылықтармен жаңағы одан бөлек мына жеке кәсіпкерлер. Жарайды, жақсылап жұмыс жүргізіңіздер, қазір нашар. Жұмысшы топ Шымкент қалалық жұмыспен қамту орталығында да болды. Айта кетейік, орталық 2011 жылы құрылған. Ал жаңа ғимарат былтырдан бастап пайдаланылуда. Қазіргі таңда 60-ға жуық қызметкер жұмыс істейді мұнда. Тамара Қасымқызы шаһар жұртшылығын жұмыспен қамту саласына жауаптыларға жұмыссыздықты алдын алуға бағытталған шараларды әлі де ширата түсуді тапсырды. Мақпал Рыспаева, Эльдар Жүнісханов, Константин Гавшов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.